Қалауын тапса, қар жанар. Қазір әлемде ауыл шаруашылығы саласына жаңа технологиялар жаппай енгізіліп жатыр. Мұның пайдасы зор ма, әлде зияны басым ба? Бұл сұраққа шетелдік шолушымыз Ернат Мелсұлы жауап береді деген сенімдемін. Сонымен, Ернат, қайырлы таң, қандай зиян? Қайырлы таң, Қайрат. Енді әдетте осы технологияларды қазір смарт деп атайды ғой. Яғни ақылға негізделген. Сондықтан осы ақылды заманауи инновациялардан залал жоқ деп нық сенімен айтуға болады деп ойлаймын. Технологиялар көп еңбек күшін қажетсінбейді, аз ресурс жұмсайды. Және ең жақсы қоршаған ортаға зардабын тигізбейді. Шартарапты айтамын. Англияның батыс Сассекс аймағында инноваторлар арам шөпті түбірмен жоятын робот жасап шығарды. Мамандар оны әзіл шыны аралас электронды шаруа деп атайды. Ол жасанды интеллектіге негізделген бірнеше камераның көмегімен пайдалы дақылды танып, оның маңайындағы арам шөпті сәуленің күшімен күйдіріп жібереді. Өзі күннен қуат алады. Бұдан бөлек робот дақылдарды суретке түсіріп, сол сәтінде серверге жолдайды. Әрі қарай өсімдіктің жай-күйі сараптамадан өтеді. Заманауи құрал 8 сағатта 1,5 гектар жерді өңдей алады. Бұл роботтың дақылмен арам шөпті ажыратып, қажетсіз зиянды өсімдікті жоюына бірнеше секунд қана керек. Осы сәтке дейін біз 3 миллионнан астам дақылды тексеріп, 40 гектардан астам аумақты жүріп өттік. Нәтижесінде 900 мыңға жуық арам шөп жойылды. Осындайда бала кезде ауылда бау-бақшаның арам шөбін қолмен жұлған сәттер еске түседі екен. Әлемде күріш өндіруден және жеуден алдына жан салмайтын Қытай сүйікті дақылын роботпен егуге кірісті. Жаңашыл жоба Хэйлунцзян провинциясында қолға алынған. Мамандар заттар интернетіне негізделген инновация енгізген. Темір дөңгелектері бар мына техника адамсыз басқарылады. Күріш көшетін өзі жүріп, өзі егеді. Осының арқасында адам күшіне тәуелділік азайып, алқапты тиімді игеру көрсеткіші 95%-ға жеткен. Біз инновацияға негізделген 10-нан астам жүйе жасақтадық. Басқаша айтсақ, интернет заттардың ауыл шаруашылығы платформасын құрдық. Басында интерфейстерді біркелкі жасай алмай, деректерді өзара байланыстыра алмай, біраз қиналдық. Ақш пен көршілес Канадада қызықты әрі өзекті есеп жарияланды. Елдегі конференциялар кеңесі арнаулы зерттеу жүргізіп, алдағы 10 жылда Канададағы ауыл шаруашылығына қатысты жұмыс орындарының 30% автоматтандырылған жүйеге көшетіні анықтаған. Бұл үрдіс әлемге таралып, тіпті біздің Қазақстанға да жетуі мүмкін ғой. Мендегі ақпарат осымен тәмам, сөз өзіңізде, Қайрат. Ақпаратыңызға рахмет. Енді Ернат, қалай ойлайсыз, жалпы азық түлік я болмаса алған өнімнің қауіпсіздігіне әсер етпей ме осы жаңа технологиялар сіздің ойыңызша? Енді бұл бірінші кезекте бақылауда болады деп ойлаймын. Өйткені бұған дейін ондай ақпарат шыққан жоқ. Осы заманауи технологиялардың көмегімен, қатысумен өндірілген, алынған және тұтынуға берілген азық түліктен сол бір технологияның зиянының есебінен жеуге жарамсыз болыпты, денсаулыққа залалы бар екен деген енді ондай ақпарат кездескен жоқ. Енді бұл ғылым мен технология араласқан соң, сол ғылым осы жағында ескереді деп ойлаймын. Түсінікті, иә, шынымен де технологияның көптеп болғаны ауыл шаруашылығындағы, яғни өнімнің көптеп алуына септігін тигізеді. Біздің елімізде де осындай технологиялар көп болсын деп тілейміз. Сізге ақпаратыңызға рахмет. Құрметті көрермен, Шартарапта ақпар таратқан әріптесім Ернат Мелсұлы болды. Жалғастырайық.